Ассалаумалейкум, құрметтілерім, қалайсыздар? Қалай жағдайларыңыз? Жұмыстарыңыз қалай? Қазір біраз қосылып алсын. Елмира, ассалаумалейкум, маған көрініп тұрсың да? Міне, памахат еттім саған. Енді жаз. Енді қазір көрем, көрінесің ба, көрінбейсің ба? Қазір сен маған бұлай қол көтергенің көрінді, мен саған қол көтердім. Енді қазірға номерің шыға ма, шықпай ма білмеймін. Сенің кіргенің көрінді маған, қол көтергенің. Так. Так, құрметтілерім, мен сіздерге эфирді бастамас бұрын бір нәрсе айтайын, е? Қазір күн сайын белгілі бір тұлғамен, тұлға деп айтам, себебі әр адам өзінің саласының маманы. Сондай жанмен прямой эфир жасап жүрмін. Именно осы Сарканай онлайн білім деген парақшада жасап жүрмін, себебі қазіргі таңда бұл парақшаның ғұмыры иншалла ұзақ болады. Эльмира, иә, көрініп тұр. Мені көріп тұрсыз ба деген көрініп тұр, аха. Иншалла бұл парақшаның ғұмыры ұзақ болады, себебі барлық курс атаулы, барлық мотивация, барлық ілім білімнің барлығы мен осы парақшаға топтаймын. Себебі менің үлкен парақшамда өздеріңіз білесіздер, жарнамамен де келеді адамдар, жаңағы жастар да отыр, үлкендер де отыр. Сол себептен бұл білімге арналған парақша. Бүгінгі біздің эфирге шығатын жан менің өзіме де қызық болып тұр. Себебі шынын айтқан кезде бұрын араласып көрмеген, мен үшін бейтаныс, саланың егесі, сондай пысық, қазақтың ішінен шыққан тұңғыш йога маман екен. Йога деген дүниенің өзімен көп ойланып сөйтіп жүретінмін. Саған осы Қазақстанда қай жерде бар екен деген сияқты. Бүгін мінекей нақты сұрақтарымызды қойып, бұл кісімен қазір танысамыз. Міндетті түрде керек эфир болады. Сіздер қарап отырыңыздар, иә? Бұл кісі Жұлдыз ханым. Қазір өзін таныстырады, көреміз. Эфирде отыр екен ол кісі. Ал бисмилля деп қос. Так. Сәлеметсіз ба, Жұлдыз ханым? Жақсы, рахмет. Қайырлы кеш, қалайсыз? Рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп, біздің оқырмандарға, қазақ аудиториясына, өйткені бұл жерде үлкен, керемет адамдардың барлығы отыр. Уақытыңызға Алла разы болсын деп айтқым келеді. Сіздің мамандығыңыз менің өзіме де қатты қызықтырды. Негізінде осы эфир болсын, жылдамдатып осы эфирге өзім де шыққым келді. Бүгін күні бойы дайындалып, сұрақтарымды пайымдап, сұрақтар қойсам деген сияқты. Қалайсыз? Өзіңіз таныстырып өтсеңіз, қай жақтың қызысыз, Жұлдыз? Рахмет екеніңізге. Бүгінгі эфир жақсы болады деген сенімдемін. Көптеген ақпараттар алмасамыз, энергия алмасамыз деген ойдамын. Есімім Жұлдыз Қайыпжан, Қазақстандағы ең бірінші қазақша йоганың негізін қалаушымын. 2 жыл болды біз нарықта жүргенімізге, Айсол йога атымен бірге. Өзімнің туған жерім Шымкент, Сарыағаш қаласы. Керемет. Енді сұрақтарға көшіп отырсақ, иә, біртіндеп сіз асықпай жауап бере беріңіз, өйткені оқырмандарға да қызық болады жалпы негізінде. Қазақша йоганың негізін қалаушы қазақ қызы ретінде, иә, қазақша йоганың басқа йогадан айырмашылығы Йога қандай? дегеніміз, йога деген ол жан мен тәннің үндестігі. Үндестік дегеніміз, яғни баланс. Баланс деген тепе-теңдік болса, ал үндестік деген сөзде сезім жатады. Яғни сезінген түрде адам гармонияны сезінеді. Гармонияны түрде болғаны ол осы үндестік деп аталады көп жағдайда. Ал баланс ол барлығын бірдей жасап қойдым для галочки деген сөз. Ал енді йога деген сөз осыны біріктіреді. Йога жан мен тәннің үндестігі. Біздің слоганымыз да үндестікте өмір сүріңіз. Яғни үндестікте өмір сүру адамның жаны, душасы қалаған нәрсе мен тәні қалаған нәрсе. Яғни ол көп жағдайда санамен байланыстырамыз. Йога деген не деген сұраққа көп адам былай жауап береді. Разум, тело, душа деп. Адамның миы, яғни санасы, разум, тело, дене, душа, жан деп. Осы үшеуін біріктірген нәрсе ол йога. Адамдарға йога
Мынау сіздің даусыңыз естілмей тұр дейді. Сіздің жақтан жақсы болып тұр ма? Мен тірек бола алмаймын, может, содан деп. Қазірше, қалай естілді? Так, жақсы естілсе плюс қойып отырыңыз, өйткені қосымша дыбыстар көп деп жатыр. Адамдар тыңдағысы келіп тұр да, сізді, бірақ даусыңыз естілмейді. Бізде Wi-Fi қосылып тұр. Қазір көреміз. Қазір. Дауыс деп жатыр да. Мен қайттан сізді шығарайын да, сіз маған қайттан. Қазір, нашар деп жатырсыздар да. Қазір ол кісі қайттан кірсін. Сосын қайттан сұрақтарымызды қоятын боламыз. Естілмейді дейді. Әлі естілмей тұр ма? Менің даусым естіліп тұр ма сіздерге? Қазір Жұлдыз ханымды қайттан қосам мен. Менің естіліп тұр ма? Менің даусым естіліп тұр ма? Соны айтыңыздар. Менікі естіліп тұр, иә? Сымбат ханым естіліп тұр деп жатыр. Менікі керемет дейді. Қазір Жұлдыз ханым қайттан қосылады. Қазір қосамыз. Ол кісі ноутбукпен кірді ғой деймін жаңа, өйткені дауысы қосымша дыбыстар шығып кетті деді. Мына йога деген дүниені тыңдаңыздаршы, менің өзіме де қызық, вообще негізгі күшті. Қазір сұрақтар қоямын ол кісіге. Менікі анық естіліп тұр, иә? Мен сол әдеттегідей өзімнің бөлмемде, жұмыс столында, соткамды ыңғайластырып қойып алып, кіріп отырмын. Қазір Жұлдыз ханым маған запрос жіберсін. Жұлдыз ханымды күтеміз қазір. Мінеки қосылды. Ал, бисмиллах, көрейік. Ал, қарап отырыңыздар. Қазір сұраймыз ислам. Ендеше қалай? Даусың шығып тұр ма? Қайырлы кеш тағы бір рет. Сіздікі маған өте жақсы естіліп тұр. Қазір оқырмандардан бір сұрап жүрейік. Осы парақшаны аңдып қызығып отыратын болдық дейді. Күнде мен бір мамаммен шығып жүрмін ғой. Оқырмандар күтіп. Тамаша. Даусым қалай естіліп тұр? Барлығыңызға жақсы ма? Өте жақсы дейді. Тамаша. Супер. Онда бірінші сұрағыңызға толығымен жауап берейін. Қазақша йоганың йогадан. Йога деген не екенін түсіндік, иә? Адамның жаны, тәні, миы. Яғни осы үшеуі байланыста болған кезде бізде ол йога. Оны өмір стиліне енгізген кезде адамның басында хаос болмайды, мусор болмайды. Ой жинақты болады, фокус қою оңай болады. Разум, тело, душада бізде йогада жаттығулар бар, арнайы жаттығулар дененің қалпын, анатомиялық қалпын, физиологиялық қалпын сақтап тұратын. Екінші ол бізде тыныс алу жаттығулар бар, және де медитация бар. Бір уақыт еш нәрсені ойламауға мүмкіндік туғызу өз-өзімізге. Соны әдетке айландыру арқылы адамдар йогамен айналысады. Енді қазақша йога біздің менталитетімізге сай, біздің халық қабылдай алатын йога. Сіз қандай да бір дәстүрлі йоганы алып келіп, қазақша йогаға алып келетін болсаңыз, олар оны жасау қиын. Неге? Себебі біз ет жеп өскен адамдармыз. Біз қиын жаттығулар жасай алмаймыз. Бізге аздап оңай жаттығулар керек. Бірінші орында осы физиологиялық тұрғыдан. Екінші орында тыныс алу жаттығуларының терең түрін біздің халық жасай алмайды. Неге? Олар себебі тыныс алу жаттығуларын жасаған жоқ біздің халық. Сол жағынан, тыныс алу жағынан, және де медитацияның да біз белгілі халықаралық стандартқа сай түрін жасатамыз. Қазақша йоганың ерекшелігі осы. Тағы бір нәрсе айтып өтейін. Адам қандай да бір өзінің денесімен, миымен шұғылданатын кезде, соны дамытқысы келсе, өскісі келсе, ол адам міндетті түрде өзінің тілінде практика жасау керек, тәжірибе жасау керек, қандай да бір нәрсемен айналысу керек. Неге? Себебі сіз жұмыс жасап жатқан кезде, сіздің миыңыз ешқандай аудару процесін жасамау керек. Сіздің миыңыз демалған түрде ақпаратты жай ғана қабылдау керек. Біздің фишкамыз осы. Мен өзім Қазақ ұлттық университетінде оқыдым. 6 жыл бойына бакалавриатты халықаралық қатынастар мамандығы бойынша. Біз этикетті, халықаралық тілді, ағылшын тілі болсын, итальян тілі болсын, мен жақсы меңгердім, қытай тілін меңгердім. Италияда оқыдым семестрлік программа бойынша. Солардың нәтижесінде анализ жасай отырып, біздің халыққа, біздің ұлтқа сай, менталитетке сай адамның қабылдауы тілге маңызды бөлу керек. Яғни маңызды рөл көрсету керек. Сонда ғана адамда даму болады. Бізде көп жағдайда орыс материалдарын, ағылшын материалдарын оқиды, адамның
негізгі ойы, фокусы аударуға кетіп қалады. Ол негізгі жаңағы энергияны алып қоятын нәрсе. Сондықтан да біз өзіміздің халыққа арнайы өз тіліміздегі қызметімізді ұсынып, қазіргі уақытқа дейін өте мықты результаттар көрсетіп жатырмыз. Негізгі айырмашылығы осы. Осы, иә? Энергия туралы айтып қалдық, иә? Осы жалпы энергияны арттыруда йога элементтерінің қандай көмегі бар? Одан кейін жалпы қазақ халқына энергияны арттыру үшін не істеу керек? Анау дейді, қазір енді энергия туралы әңгіме өте бір жақсы деңгейге шықты ғой. Энергияңды көтер, энергияң төмен деген сияқты. Осы жағына не дейсіз? Рахмет. Сұрағыңыз орынды. Қараңызшы. Бүгінгі тақырыпты біз қазір тайм менеджмент емес, қазір пауэр менеджмент деп қойдық. Сара ханым, иә? Сәйкесінше тайм менеджмент деген не? Осыдан мен 5-6 жыл бұрын мен мастерлік кластарға, тренингтарға қатысатын. Ол кезде Абылай Юсупов, Биржан Ашим, сондай Кимапта, UIB-да әртүрлі тренингтар өткізетін. Мастер-класстар, курстарын сататын әртүрлі. Ол кезде офлайн. Сонда бізге всегда айтатын, тайм менеджмент бірінші орында, уақытыңды басқар. Уақытты басқару маңызды. Таңғы уақыттан кешкі уақытқа дейін не істейтініңді жазып қой, сонда сен жетістікке жетесің деп айтатын. Ал қазір ол рөл ойнайды ма? Ал егер де сіздің уақытыңыз бар, бірақ түстен кейін энергияңыз бітіп қалса, сіз жасай алмайсыз қой. Энергиясыз жасаған ісіңіз ол мәнсіз, ол результатсыз болады. Сондықтан да қазір барынша адам таңғы уақытта қандай ниет қояды, таңғы уақытта қандай энергиямен оянады, күніне нақты энергиясын бөле алады, сол адам ғана жетістікке жетеді. Пауэр менеджмент дегеніміз осы. Пауэр деген күш, энергия дегенді білдіреді. Қазіргі таңда мен өзгелерді алмай қойын, мен каханы оқимын, мен диспензаны оқимын, мен бұйырса олардың семинарларына барайын деп жатырмын. Алайда мен оларды емес, оларды мысал ретінде емес, біздің халыққа жақын Марғұлан Симбай мырзаны мысалға алғым келіп отыр. Ол кісі де қазір энергия тақырыбын таңдап өзгеге түсіндіріп жүр. Неге? Себебі адамдар түсінді қазір энергия бірінші орында екенін. Сондықтан да қазіргі уақытта біздің қызмет түрлеріміз өте сұранысқа ие. Соның бірі шегеде тұру практика болсын, йога болсын, женский кругтарымыз болсын, біздің Мальдив аралында өтетін йога турларымыз болсын, барлығы сұранысқа ие. Себебі барлығы адамның, әйел адам болсын, ер адам болсын, олардың энергиясын арттыруға өзінің шартсыз жаңағыдай артықшылығын көрсетеді. Түсінікті. Енді осы жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, иә, қазір тайм менеджмент деп бұрын айтқан, қазір пауэр менеджменттің озған шағы, иә, қазір. Енді бүгінгі күні жұмысыңыз сіздің қандай нәтиже беріп жатыр енді осы салада? Қандай нәтиже беріп жатыр? Қандай өзіңіз қандай нәтиже беріп жатырсыз? Қандай жетістікке жетіп жатырсыз? Біз алда статистика бойынша айтып өтейін, негізгі нәтижені саннан сапа құралады деп айтады ғой. Бізде осы уақытқа дейін 3 айдың ішінде, міне көрсетейін, бізде кешегде Дәулеттен мырза да өзінің қолдауын жасап жатыр. Осындай шегеде тұру практикасын біз өткізіп жатырмыз. 3 айда біз 1250-ден астам адамды тұрғызып, 20 миллионнан астам біз табыс таптық. Неге? Себебі бір сеанс топтық бөлікте ол 15 мың теңге тұрады. Сара ханым, мен сізді шақырамын, алға Алматыға келсеңіз, мен сізді жатыр негізі шегеге тұру деген дүние. Ұнап жатыр дейсіз бе? Кейбір адам тұра алмайды дейді да. Өйткені ой, анау түк емес, ол 9-ақ минут тұрды, мен жарты сағат тұрдым дейді. Сонымен ойлап қарадым, сонда 9 минуттан кейін ауырып кетемін. Ол қалай сонда ол? Оған да бір дайындық керек, дайындық этапы. Дайындық этапы өте маңызды, себебі дайындықта сізде саналылықты оятасыз. Осознанность, саналылық оянады. Яғни сіз түсінесіз не үшін тұрып жатқаныңызды. Яғни бұл шегеге тұрғанда не процесс болатын адам түсінсе, оны қабылдаса, ол адам салыстырмалы түрде көп тұрады. Бұл бірінші фактор, түсіну. Екінші фактор ол адамның өзінің дене телесная қабылдауы, яғни дене арқылы қабылдауы. Мысалы үшін әркім әртүрлі қабылдайды. Денесіне біреу қатты сезеді, біреу робот секілді болып кеткен сезбейді. Тағы үшінші фактор бар, ол адамның миын басқара алуы. Дәулет мырза өз тұрған кезінде, Дәулеттен мырза ол кісі 26 минут тұрды, Айжұлдыз Адайбекова тұрды, ол 30 минут тұрды. Тайыр мырза, Сәкен Дәлімбет мырзалар мықты корпорацияның бастықтары келіп тұрды. Оларды салыстырмалы түрде біреу тұра алады, біреу тұра алмайды. Ол индивидуально, индивидтің өсу ортасына жаңағыдай сыртқы факторларға да байланысты. Алмайтын адам сонда қалай деп пайымдайсыздар? Мысалы үшін сен тұра алмайсың, яғни оған не жетсін?
сұрағым орынды ма? Қараңыз, осы уақытқа дейін менде бір ғана адам болды тұра алмаған. Ол өзінің проблемасына сай тұра алмады. 1250-ден астам адамның біреу ғана тұрды да түсіп кетті. Біреу ғана болды. Қалғанның барлығы тұрған. Бізде өзімізде арнайы техникалар бар, әр адаммен индивидуально жұмыс істейміз. Түсіп кеткен жағдайда оған екінші тактиканы қолданамыз. Вот, осындай. Көп жағдайда түспейді, көп жағдайда адамдар түспейді, тұрады. Жаңағыдай не процесс болады, шеге тұрған кезде қандай процесс болады, неге бұны адамдар келіп жатыр, неге біздің халыққа өтіп жатыр, соның барлығын адам түсінген кезінде ол адам саналы түрде тұрады. Мынандай нәрсе бар. Бір құпиямен бөлсең осы эфирде, мұнда кіріп отырған адамдардың барлығы дұрыс жолда екенін, жаңағыдай нақты ақпарат, су емес, нақты ақпарат алған қалаймын мен. Қараңыз, шегеде тұру практикасы неге біздің халыққа результат беріп жатыр деген сұраққа жауап берейін. Кеше менің Ақтаудағы франшизамды алған адам жазып жатыр маған. 17 қазан күні біз Ақтауға барған кезде Балауса деген ханым келген. Айына 500 мың теңге ол зарплата алып жүрген, сол қазан айында келген кезінде. Айтады, сол сатқуға тұрғаннан кейін қазір 3 миллион теңге алып жатырмын дейді. Кейін тағы да келді. Еще командасын, 20 адам командасын алып келіп жатыр. Неге? Потому что өзінде результат болып жатыр. Енді қараңыз, не үшін Балауса ханымда бір адамды мысал ретінде алайық та, не үшін Балауса ханымның оточкасы 500 мың теңге болды, кейін ол 3 миллион тапты? Не процесс болды, не оған әсер етті деген сұрақ. Сатқу тақтасы біздің халыққа өтеді. Бір сөзбен айтқанда, кесіп айтқанда біздің халыққа өтеді. Неге? Енді сұрақ қойын сіздерге. Қозы-көрпеш пен Баян қосылды ма? Қозы-көрпеш пен Баян қосылған жоқ. Төлеген мен Қыз Жібек қосылған жоқ. Ұлпан шығармасы жаңағыдай драма дегенде, яғни соңында қызы қайтыс болып қиналып аяқталды, дұрыс па? Біз ұлт азаттық қозғалысты көрдік. Біздің ұлттық кодымызда еркін күліп жүріп, еркін бір нәрсеге жете салу деген жоқ. Біздің миымызда, біздің генімізде жоқ. Біздің халық жерді сақтап қалу үшін әрқашан қиналып жеткен. Ол ұлттық код деген нәрсе бар. Ұлттық кодқа мына яғни сатқу тақтасында адам қиналады, аскеза процесс болады. Яғни қиналу арқылы ол адам денесін босата алады. Біз аффирмация жазып, немесе 21 күн марафонға қатысып, одан аз бізде пайда болады. Себебі біздің миды сендіру қиын, біздің ұлттық код бойынша генімізде қалып қойған нәрсе бар, радология деген нәрсе бар, карма деген нәрсе бар. Соның бәрі әсер еткен түрде біздің миымыз оңай ғана, жеңіл ғана, мен бір нәрсеге жете саламын, ертең машина аламын дегенге жете салмайды. Мүмкін шетелдерде болатын шығар. Дұрыс. Қазір мидың жұмысы мықтап зерттелген, алайда оған бір нәрсе, нақты практика керек. Қараңызшы, мынандай нәрсе болды. Мен психологтардың жұмысын жоққа шығармаймын, алайда көп адам келіп, бізде абонемент бар, 8 рет келеді, жаңа бір рет емес, толық запростардың барлығын шешу үшін. Сонда келгендер айтады, мен 1,5 жыл бойы, 2 жыл бойы личная сессия психологтан алып жүрмін. Ал сіздің жаңа 8 сеанс ол өте күшті көмектесті, почти бірдей болды дейді. Себебі мұнда практика болып жатыр. Жай ғана сөйлесіп жатқан жоқ, біз сыр тарқату немесе гештальт терапиясы ғана болып жатқан жоқ. Адам толық сөйлеседі, запросын айтылады, не істеу керек екенін мен айтамын, сәйкесінше сатқуға тұрған кезінде, шегеге тұрған кезінде ол адамда уже босау болады. Немен қалай жұмыс істейтіні түсіндіріледі. Жұлдыз ханым, жаңа сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой. Маған сізбен вообще күшті, мына эфир маған қатты өзіме де ұнап жатыр да. Энергия бұл жерде. Пространство кең болып тұр. Энергия алмасу жақсы болып тұр. Адамдар да белсенді болып тұр. Неге? Себебі қазіргі таңда біздің осознанные люди, саналы адамдар көбейіп бара жатыр. Себебі 2022 жыл энергияға жақын жыл. 3 екілік бар. Сандар ғылымы бойынша 2 саны энергияға жақын. Қазір адамдар энергия тақырыбын зерттей бастайды. Энергиясы көп адамдар алға шабады, энергиясы аз адамдар артта қалады. Осы Нұр-Сұлтан қаласында бар ма бізде? Нұр-Сұлтан қаласында біздің серіктесіміз бар, Тоғжан ханым. Ол кісі уже оқуды аяқтай салып, уже қателеспесем 20 шақты адам уже қабылдады ол кісі. Алматыдан танысам, одан бұрын Жұлдыз ханым бізде мен алдында үлкен курс келе жатыр да. Құдай қаласа тағы да бір сөйлесетін шығармыз, курсқа да сіздің сабағыңызды алсақ па деген сияқты қазір маған ой туындап отыр, осы қазір туындап. Энергия тақырыбы өте. Сіз ол жерде мысалы біреудің миын компот қылып, дұрыс айтасыз, мен жаңаға сенемін, 2 жыл бойы психотерапевттен шықпай, бірдеңе сұрасаң өзімен өзі кәдімгі тұманды бірдеңеде жүрген адамдар өте көп. Өз басым реально жұмыс жасаған жақсы. По факту деп айтады ғой.
менде де вот нағыз мамандарды даярлайтын курс дайындап жатырмын да қазіргі таңда. Вот сіздің әңгімеңіз бәрі ұнап жатыр маған. Нақты по факту мінекей. Міне осындай оқу, білім деген дүниенің барлығы болу керек, ол құр сөзбен ештеңе. Иә. Сол үлкен курсыма сізбен командаңызбен тағы сөйлестік, иә? Иә, әрине. Жақсы, Сара ханым. Рахмет. Қараңыз, Сара ханым, тағы да мынандай нәрсе бар. Жалпы адам қандай да бір іске ниеттенген кезінде оның ғылымилығына ең бірінші назар аудару керек. Біз Садхуды қазақ аудиториясына нарыққа шығарардан алдын біз оны толығымен зерттедік. Мен өзім 7 жыл болды йогамен айналысқанға, мен йоганы білем қазақ халқы қабылдап жатқанын. Алайда Садхуды қазақ халқы одан да қатты қабылдайтынына мен көзім басталмай жатып кеткен. Сенімділік болды. Неге? Себебі ғылыми түрде мен оны дәлелдедім. 1250 адамды қабылдадық біз, соның 800-інде менде анализ бар. Мен 20 адам қабылдайын ба бір күнде, немесе 30 адам қабылдайын ба, мен жазам. Всегда отырамын да, макбугымды аламын да, кешкі уақытта жазам. Так, мына адамда мынандай болды, мына адамда мынандай болды, значит, мыналарды былай жинақтай аламыз. Ол анализ себебі. Менің Скопуста мақалам бар. Скопус дегеніміз халықаралық база. Яғни ода профессорлардың мақалалары шығады, доценттердің тіпті мақалалары шықпайды. Кешегде Дәулет ағай айтып отыр ғой. Жұлдыз, даже менің Скопуста мақалам жоқ қой дейді. Мен профессормен бірге жазған Скопуста мақалам бар. 4 диплом жұмысын жазғанмын. 2 айдың ішінде. Яғни ол ғылымилық. Иә, білім ол болу керек. Адамда сенімділік орнату үшін. Адамның жұмысының нәтижесі үшін болу керек. Кейін біз всегда нәтиже үшін жұмыс істейміз. Себебі маған кейбір жаңа келген бір ғана адамда мен нәтиже көрмедім деп айттым, ол маған жазды. Сөйтіп айттым, мен сізді жеке қабылдаймын, келіңіз дедім. Потому что маған келген адамның нәтижесі өте маңызды. Себебі ол менің таза кармам, позитивті кармам болады. Егер де мен оған, все, мен сізді енді келесіде 40 000 теңге, тағы да жекеге 40 000 теңге қабылдаймын деп айтсам, ол маған негативті карма болады. Себебі мен өз жаңағыда уақытымды бөлген кезінде ол адамға жеткізе алмадым деген секілді. Барынша айтамын, жауапкершілік ортада, мен өзім жұмысым істеймін, сіздер қабылдаңыз, барынша бір сеанстан аяқтаймыз деп. Осы уақытқа дейін сол бір ғана адам болды, 250-ден астам адамның ішінде. Кәсібилік деп осыны айт. Енді мынандай сұрақтар өзіңізге де көп келген шығар да, Жұлдыз ханым. Жалпы алдыңызға келгенде бұл жалпы осы йога туралы дін не дейді? Дініңіз не дейді? Йога және дін деген біздің эфирім, менің өзімнің эфирім бар. Қараңыз, бізде білімді адам, саналы адам йога мен дінді байланыстырмайды. Неге? Себебі саналы адам, білімді адам, көз ашық адам ол біледі. Біріккен ұлттар ұйымы халықаралық ұйым. ООН-ды білеміз ғой, United Nations деп айтады. Біріккен ұлттар ұйымының 2014 жылғы жарғысында былай жасалынған 21 маусым халықаралық йога күні болып бекітілген. 2014 жыл ұсынылды. Сәйкесінше сол жылы бізде ол Біріккен ұлттар ұйымының қаулысымен резолюциясына сай бізде 21 маусым 6 жыл болды, осы жылға дейін тойланып келе жатыр халықаралық йога күні болып. Біріккен ұлттар ұйымы ешқандай дінді жарнамаламайды. Яғни халықаралық йога күні болса, значит, ол, если йога дінмен байланысты болса, ол йога дінді жарнамалап тұр ғой. Ал халықаралық ұйым, Біріккен ұлттар ұйымы, ол ешқандай дінді жарнамаламайды. Олардың заңдарында бар. Бұл бірінші себеп. Екінші себеп, біздің қазақша йога біздің менталитетімізге сай жүреді. Біз ешқандай да бір табыну барысында еш нәрсе жасамаймыз. Біз арнайы асындармен айналысамыз, тыныс алу жаттығуларын жасаймыз. Сәйкесінше бір уақыттық медитация жасаймыз. Ол жерде де сіз мынаны ойла, мынаны ойлама демейді, еш нәрсе ойлама дейтін апарат. Яғни бір уақыт мидың тыныштығын сақтауға негізделеді. Ағзаға пайдасы қандай йоганың? Ағзаға пайдасы, биологиялық пайдасы, физиологиялық пайдасы деп айтамыз. Йоганың жаттығуларын арнайы жаттығулар деп айтады. Неге? Себебі біз жаттығу жасаған кезде біздің арнайы нүктелеріміз бар денемізде. Мысалы үшін бел жаттығулары, көп жағдайда омыртқаның төменгі жағы біздің аяғымызға жауап береді. Және де біздің ішімізге арналған жаттығулар бар. Сондай-ақ тізерлеп отырып жасайтын жаттығулар бар. Біздің тіземізде ішкі құрылыстың нүктелері бар. Тізерлеп отырып жасайтын жаттығулар тікелей сіздің ішкі құрылысыңызды ретке келтіріп отыр. Түсінікті ғой? Яғни бұл сәттерде Сара ханым, тағы да бір мынандай нәрсе бар. Энергия тақырыбында вибрация тақырыбы өте маңызды. Жоғары вибрациядағы адамдар всегда өзіне жоғары вибрациядағы адамдарды тартады.
Сіздің вибрацияңыз жоғары ма, сіз жоғары вибрациядағы адамды өзіңізге қарай тартасыз. Төмен ба, төмен вибрациядағы адамды тартасыз. Ал вибрация дегеніміз не? Адамның денесі атомдар мен молекулалардан тұрады. Атомдар мен молекулалар әрқашан қозғалыста болады. Телефон вибрация жасайды ғой, қозғалады. Сәйкесінше біз денемізге, денеміз қалағаннан бөлек, яғни жүру, жату, ұйықтаудан бөлек тағы да қосымша вибрация, яғни қозғалысты жасайтын болсақ, йога жаттығуларын жасайтын болсақ, қосымша вибрация болады. Сәйкесінше осы қосымша вибрацияны жаттығуларды біз дұрыс тыныс алып жасайтын болсақ, онда бізде барлық нәрсе плавно болады. Жасушалардың қалыпты болуы, біздің яғни диафрагмаларымыз, тыныс алуымыз, өкпе, ішкі құрылыс, бұлшықеттеріміздің дамуына барлығына плавно, гладко кетеді, бір сөзбен айтқанда. Ал медитация осының барлығын мида қорытады. Көрдіңіздер ме? Үш нәрсе комбо, йогада комбо. Сіз жеңесіз бұдан, наоборот. Фитнеске барған кезде тек қана қан айналымын жасартып қоясыз, ол жерде сіз біреу демалма деп айтып тұрмайды. Фитнесте ал жаңағыдай басқада стретчингте, наоборот, сіздің денеңізге стресс алады, үстіңізден басады. Ал йогада адамның денесі қаншалықты қалай істей алады, мүмкіндігі қаншалықты соны жасайды. Мына сөзіңізге қарағанда, Жұлдыз, йога мен фитнес екеуін салыстырсаң, қайта осы йога жақын ғой деймін да бізге. Иә. Қазақи фитнес таппай жүрмін. Қазақи дегенде әйелдер баратын да, халал дейді. Иә, біздің Алматы қаласында, біздің студиямызда әйелдер ғана келеді. Сабақтарымыз тек қана әйел адамдарға. Себебі жаңа хиджабтағы әйел адамдар бар, олар ер адамның алдында жаңағыда орамалын шеше алмайды, ол ыңғайсыз болады. Сондықтан да біз тек қана әйел адамдарды қабылдаймыз. Ер адамдар индивидуально қабылданады. Ер адамдар көп жағдайда жеке сабаққа келеді, немесе көп жағдайда жұптық және де жеке сабақтарға келеді ер адамдар. Тамаша. Ер адамдардың да қызығушылығы өте көп йогаға. Бір жыл бізде Төрегелді деген мырзамыз бар. Бір жыл бойына үздіксіз, алғашында 4 рет келіп жүрді, кейіннен жаймен біз оны 2 ретке азайттық, себебі мен уақытында аз болды, жеке сабақ өтті. Ал йогамен айналысқан адам денесі еркін, бос, ойы еркін, фокус нақты. Айтады Төрегелді мырза, менің жаңағыдай өмірлік ұстанымдарым барлығы өзгерді дейді. Мен көп нәрсені қабылдай алмайтын едім дейді, денем босады дейді, бір сөзбен айтқанда. Және де ол кісі осы садхуға тұрғанда оңай тұрды. Неге? Себебі денесі бос адам, еркін адам, гармонияда тұрған адам, йогамен айналысқан, дұрыс тыныс алған адам, миында хаос емес, мусор емес, еркін адам, ойы жинақты адам садхуға оңай тұрады. Еркін ғана тұрады. Себебі ол адамның жаңағыдай ішін барлығын обиды, страхи, негативные установки, блоктар, осылардың бәрі жауып тастамаған. Еркін ол адам. Жіберген, қабылдайды, саналы түрде қабылдаған ол адам. Біз өзімізде мастерлар садхуға тұрамыз, 3 сағат тұрамыз, 2 сағат тұрамыз. Ешқандай кері нәрсесі жоқ, керісінше жаңа энергия, прям күшті. Қазір мен өзім қатты қуанам қазақ халқының, қазақ аудиториясының осындай өзімен айналысып жатқанына. Жаңағыдай басында болды, мен осыдан 7 жыл бұрын йогамен айналысатын кезде Алматыда қателеспесем 7 немесе 8 ғана йога студиясы болатын. А қазір Алматының өзінде студиялар көп, және де сұраныс та көп. Адамдар саналы түрде йогаға барады. Сонда кез келген уақытта, күнде кез келген уақытта ол жерге тұра беруге болады да, шегенің үстіне. Кешкі уақытта біз тұрғызбаймыз. Жаңа мысалы үшін менде 18:00-де бір топ болды, бір топта 7 адам тұрды. Ең соңғы қабылдау 18:00-де. Шамамен 19:30-ға дейін жүреді. Түсінікті. Енді жаңа өзіңіз әдемі түсіндіріп өттіңіз, жаңа мимен, санамен дейді. Мына жерде көп енді әйелдерді бізде сұрағы, артық салмақтан арылуға көмектесетін шығар демек, йога. Иә, мысалы үшін садху тақтасына тұрған кезде калория сжигать етіледі, себебі зат алмасу процесі. Кейін мынандай нәрсе бар. Адам садхуға тұрған кезінде өте уақыт, бір сөзбен айтқанда, үстінде тұрады, сол айтады, мен 15 секунд қана тұрған шығарым деп солай айтқан кезінде, ол адам 15 секунд емес, 3 минут тұрады, немесе ол адам 30 минут тұрады. Неге? Себебі уақыт ол адам үшін, ми, дене тез қозғалып жатыр ғой, қан айналым, ми өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Сондықтан да ол адамда жаңағы как будто азақ уақыт өткен сияқты болады. На самом деле өте көп өтеді. Тамаша, керемет, жақсы, прям әсер қалдырып жатсыз. Жұлдыз ханым, осы энергияны арттыру тақырыбында Инстаграмның рөлі қандай? Инстаграм желілік ақпарат, иә? Мен де сізді
осы әлеуметтік желіден тауып алдым. Осы Инстаграмды рөлін айтыңызшы. Инстаграмның рөлі маңызды, себебі біз сатқудың құндылығын түсіндіре аламыз. Мен өзімнің парақшамда да, isoul.kz парақшасында да мен жаңа барынша сатқудың құндылығын түсіндіре аламыз. Адамдар ой шегеге тұрды, ауырды деп ойлайды, ауырғаннан жылады деп ойлайды. Жоқ, адам мындай шеге тұрған кезде ол аяғы ауырғаннан емес, в душе больно деп айтады ғой, жаны ауырғаннан жылайды, өзгеге өкпе ренішін жібере алмай жылайды, детский травмасын жібере алмай жылайды. Вот содан кейін барып жіберген кезінде ол адамда уже еркіндік, воля артады. Бір сөзбен айтқанда, воля артылған кезде не істейді? Осының барлығы, яғни адамда нәтиже бола бастайды. Белгісіз бір жақтардан предложениялар түсе бастайды, ата бабасы қалаған адам түсіне кіре бастайды. Көп жағдайда қыздар айтады ғой, бывшийім жазып жатыр, жұлдызхан не істеймін дейді да, соны айтамын ғой. Потому что екінші поток энергия ашылды. Екінші дауыс деп айтамыз ғой біз, екінші дауыс емес, поток энергия ашылады. Соның нәтижесінің барлығын, отзывтарын біз Инстаграмға саламыз, адамдардың тұрып жатқанын, немесе өздері бізді белгілеп салады, сол арқылы біреуден біреу келе алады. Яғни Инстаграмның рөлі бұл жерде жеткізу, құндылықты жеткізу бойынша рөлі маңызды болып отыр. Және де адамдардың нәтижесін көрсетуге біздің мүмкіндігімізді арттырып отыр. Біз таргетке реклама жіберіп көрген жоқпыз осы уақытқа дейін. Бір 2 күн жіберген жарымыз, ол да дұрыс шыққан жоқ. Негізінен барлығы сарафанный радио бойынша келді. 1250-ден астам адам сарафанный радиомен деген кезде көп адам айтады, ой, это невозможно. Нет, возможно. Бүгіннің өзінде жаңа бір-біріне айтпай келген ғой, 4 адам бір-біріне таныс болып келді. Например, да? Папасы бар, баласы бар. Айтам да, олар күліп жатыр ғой. Бізге бір күнде тұруға болады ма дейді. Я, айтам, болады. Бірақтан барынша денені жіберіңіздер. Ол балам не істеп жатыр екен, папам не істеп жатыр екен деген ой емес. Барынша өздеріңіз босатыңыздар. Вот, ол кісінің ең басында бауыры келген. Бауыры келді, сол кісінің атынан 7 адам келді. 2 баласы келді, қайнағасы келді, жаңа әйелі келді. Вот, солай болады. Кейін бір нәрсе. Бұл жерде сатқу тақтасы бойдағы блоктардан арылтатын болғаннан кейін адамдарда өздері ойламаған тіпті жаңалықтар бола бастайды. Барынша сол үшін жаңағыда нәтижесін көрген кезде мынандай да, просто енді бәлкім кез келген нәрсе тектен тегін болмайды ғой, мына қурайда құдайсыз дейді ғой. Күшті айтып жатсыз да, мен бәрімізге қызық болып жатыр негізінде да. Бірақ тек қана мынандай да, бізде адамдар кейде өз бір еліктегіш халықпыз ғой негізі. Тек өзіңіздің арасында болсын, сабақ беретін кезде сізде күшті курстар болады. Мынандай ескеріп өтсеңіз, сіздің жұмысыңызға береке 2 есе келеді деп ойлаймын да. Кейбір адам бүйтіп айтады, мысалы үшін күшті айтып жатсыз да, сатқу тақтасына тұрғаннан кейін неше түрлі поток ашылады. Мен оған сеніп отырмын негізі, шынымен поток ашылады, кәсіп, адамдар бүйтіп айтып кетуі мүмкін да. Ойбай, сатқу тақтасының арқасында деп. Әуелі Алла деген. Осы жерде мен бір нәрсені айтып өтейін, Сарахан. Мен всегда келген кезінде айтам, бұл мен себепшімін деймін. Мен себепшімін. Мен сіздердің жақсы нәтижелеріңізге жетуге себепшімін. Всегда ана бір прикол бар ғой, көбісі прикол деп қабылдайды, әркім әртүрлі қабылдайды. Жаңағыдай, о, Алла тағала, мен сенің 5 парызың бәрін орындадым, бірақ сен мені құтқармадың ғой, су тасқыны болған кезде деп айтады ғой. Сол кезінде айтамын ғой, иә, сол кезде мысалы үшін бір күймен жібереді баласымен, екінші күймен жібереді келінімен. Сол кезінде ол күтіп отырып, кейін екінші дүниеге барған кезде айтады ғой, ей, сен маған еш нәрсені, Алла тағала, сен маған еш нәрсені жібермедің ғой деген кезінде айтады, саған балаңды жібердім, жаңа әйеліңді жібердім, ешқайсысын қабылдамадың ғой деп айтады. Сол сияқты мен айтам, всегда мен себепшімін деп айтам. Сатқу тақтасы сізге ол как инструмент ретінде. Дұрыс, солай. Келген кезінде, есіктен кірген кезде мен всегда айтам, сіз қаншама танымал адам болсаңыз да, корпорацияның бастығы болсаңыз да, үлкен команданы басқарып отырсаңыз да, есіктен кірген кезде денеңізді босатыңыз деймін. Сіз еркін болыңыз деймін. Сонда сізге нәтижесі мықты болады деймін. Плюс бұл жерде сенім, әлемге сеніңіз деймін. Сізге жақсылық беретін әлемге сеніңіз деймін. Себебі әртүрлі адамдар келеді маған, сондықтан да мен оларға жаңағыдай бір нақты осылай, осыған үйт, мынаған бүйт демеймін, барынша әлем. Ол деген сенім. Аллаға сеніңіз деп айтсаңыз, вообще күшті болады, негізі. Жұлдызхан керемет, әйтпесе оны айтып отырмасақ, мысалы үшін бізде бір не бар да, жаңа ойбай, мынаның арқасында 2 қабат болдым деп, ана бесікке барып мата жапқанның арқасында 2 қабат болдым деп кішкене. Ойбай, сатқу тақтасын, ол мен сеніп тұрмын сізге, блоктар ашылып да, оны уже ертең ойбай, ана тақтаның арқасында мен байып кеттім, тақтаның арқасында сөйтіп кеттім деп айтып кетуі мүмкін. Алла отырсақ, сіздің де біздің де жұмысымыз 2 есе. Иә, дұрыс айтасыз.
берекесі артады деп айтады ғой. Тез өтіп жатыр уақыт деген. Жалпы Алматыға барсам міндетті түрде хабарласам, оғанға дейін жаңағы курс бойынша да хабарласам сізге. Енді жалпы Жұлдыз ханым, менің оқырмандарыма йога маманы ретінде қандай ақыл кеңес бересіз осы жерде? Жақсы. Бұл жерде әйел адамдар да бар, мүмкін ер адамдар да бар. Құрметті қазіргі Сараханның оқырмандары, менің оқырмандарым, құрметтілеріміз, баршаларыңызға айтар едім, қандай да бір кәсіп бастасаңыз да, не жасасаңыз да, бірінші орында ниетіңіз түзу болсын деп кеңес берер едім. Екінші орында осы ниет кезінде ниет біреу ғана болмасын, үндестік сақталсын дер едім. Отбасы бар, денсаулық бар, жаңа мансап бар, барлығын бірдей алып жүрген адамда және де соны рахаттанып, сондай бір кайфына кіріп деп айтады ғой, прям рахаттанып жасай алған адам болыңыздар дер едім. Не істесеңіз де өзіңіздің жаңағыдай барынша ниетіңізге сай, үндестікті сақтаған түрде өзгенің игілігі үшін, өзіңіздің игілігіңіз үшін жұмыс жасаңыздар дер едім. Рахмет. Біраз оқырмандарым тыңдап дайын болып жатыр. Ютубтан көруге бола ма деп жатыр. Ютубтан көруге болатын шығар. Ютубтан әрине көруге болады. Бірақтан біздің ютуб парақшамызға видеоларымыз дайын, өзіміздікі салынған жоқ. Сатқу тақтасы деп жазсаңыздар шығады. Біздің инстаграм парақшадан да көрсеңіздер болады. Айсол.kz деп аталынады. Міне мында жазылып тұр. Ой. Айсол.kz біздің өзіміздің арнайы тақталар. Интересно, шегелер шүкір ма? Өте қатты шүкір ма сонда? Иә, бұл жерде шегелер арнайы дайындалады. Міне, арнайы орналастырылған. Сәйкесінше толық жаңағыдай тесіп кететіндей шүкір емес. Біздің табанымызда 70 мыңнан астам нүкте бар. Адамның табанында 70 мыңнан астам нүкте бар. Біздің не қайда екен? Вот. Сәйкесінше осы нүктелерге тиген кезінде адамның қан айналымы, гормондардың қалып жұмыс істеуі, жүйке жүйесі барлық бред қозады. Қан жақсы айналады, қозу процесі болады. Соның нәтижесінде адамда ең мықты нәтижелер болады, биологиялық тұрғыдан. Сәйкесінше біздің табанымыздағы тері ең қалың тері болғандықтан ешқандай тесу процесі болмайды. Бірақтан аяғында жарасы барларға мен тұруға кеңес бермеймін. Жүкті әйелдерге тұруға болмайды, аяғында жарасы бар адамдарға, эпилепсиямен ауыратын адамдарға, рак ауруымен адамдарға, мен басқаларға қабылдама деп айтам. Өзім бұйырса мастеріммен қазір жұмыс жасап жатырмын, рак ауруларын жазуға көмектеседі дейді. Бірақтан әлі біз қабылдаған жоқпыз рак ауруларын. Тағы да алкогольді ішімдік ішкен адамдарға болмайды. Осындай бәріне жаңа пайдалы ақпарат болды деп ойлаймын. Өзім тез сөйлеймін. Сізді бәрі ұнатып қалып жатыр негізінде. Өте жақсы. Адам деген сезіледі ғой өзі. Жұмыс ете берсін Алла тағалам. Рахмет, Сарахан. Өзіңіздің мына салаңыздың жұлдызы болып жарқырай беріңіз. Рахмет. Қазақтың тілін сөйлеп, осы қазақ аудиторияма жеткізейінші деп жүргеніңіздің өзі үлкен еңбек деп айтатын едім мен негізінде. Рахмет. Көп рахмет. Жаңа айтып жатырмын ғой, қазақ тілінің маңызы бұл патриоттықтан емес, дұрыс патриоттық бар. Бірақтан тек қана патриотпын деп қазақ тіл деп мен шауып митингке шығып жатқан жоқпын. Мен нақты іс-әрекетпен көрсетіп жатырмын. Және де бұл жерде ғылымилық та бар. Бұл ғылыми түрде дәлелденген нәрсе. Адам өз тілінде қандай да бір практиканы, қандай да бір ақпаратты алған кезінде ми оны аудармай тікелей практикаға көшеді, яғни оны қабылдайды, ақпаратты қабылдайды. Аудару процесі емес, мида напряжение болмайды. Ми еркін ақпаратты қалай бар, солай қабылдайды. Ал біздерде қалай? Орысша информацияны оқиды, онда ми аударады, мида напряжение болады, сәйкесінше ол адам ақпаратты жартылай қабылдайды, бір сөзбен айтқанда. Мүмкін 70%, яғни толық 100% қабылдай алмайды. Сондықтан да бұл жерде қазақ тілі деп шаба бермей, мен ойымша нақты практикаға кіріскен дұрыс. Қандай да бір өніміңіз бар ма, оны қазақ тілінде жеткізіңіз. Сол арқылы сіз қазақ аудиториясына көмектесесіз. Бұрында бізде нақты неге ғалымдар, мықты ғалымдар аздап шықты.
Неге жаңағыдай мықты ғалымдардың бәрін Россиядан алып кетті? Неге қандай да бір ғылыми мақала жазылса, қазақтардікі бағаланбайды? Неге орыстардікі бағаланады? Себебі орыстарда ол фокусты жаңағыдай басқа тілге қоймайды, ол ми аудармайды. Олар тек қана жаңағы практикамен жұмыс істейді, зерттейді бір тақырыпты. Оларда ақпарат көп, солардың бәрін зерттеуге кетеді, ғылымилыққа кетеді. А бізде мидың жұмысы неге кетеді? Аударуға кетеді. Түсінікті ғой? Сондықтан да өте маңызды момент. Бұл жерде қазақ тілі деген нәрсеге фокусты қою керек, және де ғылыми тұрғыдан. Бұл дәлелденген нәрсе. Біздің жалпы осы проектіміздің айсол йога, қазақша йоганың негізгі фишкасы да осы. Мен айтпаймын орысша йогаға бармаңыздар деп, барыңыздар, бірақтан өздеріңіз жақын уақытта уже білетін боласыздар нәтижесін. Сіз жай ғана біреудің айтқанын осылай қарайсыз, не істейсіз, ми аударады, кейін барып істейсіз оны. Өте күшті. Уже жазып жатыр да, өмірімде йогаға сенбейтін едім, міне бүгін керемет. Иә, бізде көп адам ойлайды еще мынандай деп, йога деген осылай қолын осылай жасап, көзін жұмып осылай ғана отыру деп. Жоқ, йога ол емес. Ол тыныс алу жаттығу. Иә, ол жаттығулар, дене жаттығулары. Және де ол бізде мидың бір уақыт тынышталуы. Еш нәрсе ойлаусыз миыңыз тынышталған кезде сізге әрқашан жаңа идеялар келеді. Сіздің деніңіз сау болады, сіз стресстен ары боласыз. Жалпы стресс сөзі ол мынандай адамның қоршаған ортаны қабылдай алмауы, индивидтің қоршаған ортаны қабылдай алмауы ол адамға стресс туғызады. Бір нәрсе бар, стресс ол рост деген нәрсе бар. Стресс ол өсу. Мысалы үшін сатқуға тұрған кезде адам стресс алады. Себебі ол бұрын тұрып көрген жоқ қой. Дірілдеуі мүмкін, жылауы мүмкін, айқайлауы мүмкін, стресс алады. Сәйкесінше ол адамда рост болады. Стресс для роста. Стресс ол өсу үшін стресс бұл жерде көрініс тауып тұр. Сондықтан да тағы бір нәрсе бар. Адам зона комфортадан шыққан кезінде стрессте болады. Зона комфортадан шыққан кезінде. Күнде бір жұмысын істеп жүр, бірақтан жаңа бір нишан тауып, жаңа бір курсты оқыған кезде ода стресс болады. Қарсылықтар оқымай-ақ қой, оны тастай сал деген. Мысалы үшін өзіңіздің де курсыңыз бар ғой? Иә, тастай сал оны, ой, қойшыны, негативті ойлар еді. Ол негативті ойлар сіздің миыңыздың қарсыластық, сопротивлениясы. Сіз оны жеңсеңіз, сізде ары қарай курс мықты бола бастайды. Ал сізге сіз оны жеңбесеңіз, сіз болып қалып қоясыз. Просто ақшаңызды курсқа құттыңыз, былайша айтқанда. Жауапкершілік ортада тұру керек әрқашан. Сіз өз өніміңізді бердіңіз ба, мен өз өнімімді бердім ба, екінші адамда ол өнімді қабылдап алу керек. Жауапкершілікті алу керек. Жауапкершілік, психологтар айтады, біз жауапкершілікті әрқашан клиенттің өзіне береміз дейді, потому что сөйлеседі олар. В основном шешімді өзі табады. Ал менің жұмысымда мен жауапкершілікті ортаға қоямын. Себебі ол адаммен мен энергия алмасып отырмын. Сәйкесінше ол арқылы ол маған ақша төлеп отыр. Сондықтан да мен үшін жауапкершілік әрқашан ортада. Өте күшті. Рахмет шынды сұхбатыңызға. Әдем көп рахмет. Бізде уақытта көп уақытаймыз дейтініміз осы, мінекей бір 45 бір сағат кетсе, Алла разы болсын. Сізбен біз әлі танысамыз. Иә, Сара ханым, мен өте қуаныштымын сізде жанмен жақын танысқаныма. Бұл деген қазақ тілінің, жалпы қазақ аудиториясының өсуіне деген бірге атсалысқан жұмысымыз деп, игі істер үшін болсын деп мен тілеймін. Әрқашан өзіміздің игілігіміз үшін, өзгенің игілігі үшін еңбек етсек, Алла тағала өзінің бергенін, берекесін береді деп айтады ғой. Сондықтан да мен ниеттімін, алайда еш нәрсені күтпеймін. Барынша сау болуымызға, саналы болуымызға өз тарапымнан үлесімді қосамын. Рахмет бүгінгі эфирге шақырғаныңызға, осындай өз жаңағыдай аудиторияңыздың, менің аудиториямның, жалпы қазақ аудиториясының осындай бір білімді алып қалсын, алсын, сусындасын деген ойыңыздың, ниетіңізден рахмет. Рахмет көп. Аман сау тұрып. Жақсы, сау болыңыздар. Мінекей, қараңыздар, уақыт деген жылдам өте шықты. Кез келген нәрсенің жақсы жағын қарау керек қой, көрдіңіздер ма? Қандай дұрыс, мына қазақ аудитория шын керек. Біздің қазақтың қыз-келіншектері білімді болуымыз керек. Ой деп зеріктемей, анау біздікі емес бірдеңе, бұл шынымен бір жаман дүние айтып жатқан жоқ, иә? Сөзінің арасында да жаңа өзі де айтып отыр, керемет дейді. Зульфия ханым, қалайсыз? Енді Алла қаласа мен қазір командамызбен ақылдасамыз. Біз қазір как раз командам келе жатыр. Үйге қарай бізде бүгін ақылдасу процесі үлкен курсқа дайындық басталып кетті бізде.
сол үлкен курсымыздың арасында Жұлдыз ханымның да сабағын аламыз ба қазіргі таңда бізде ақылдасу жүреді. Сондай өте жақсы, осындай дүниелерді көріңіздер. Мен осы үшін вот эфирге көп адам ойлайды, эфир дегенде уақытында не қылмайды, көрмейді да. Вот уақытында күн сайын ертең мысалы үшін мен Гүлбике деген ханыммен шығамын, өзімнің наставнигім, Татарстанның мынандай ұстазы. Енді ол кісінің енді бір сабағының өзі, мен айтпай ақ қояйын, өйткені мен өзім сертификатын алғам сол кісінің. Сол кісімен шығамын ертең, бірақ әрине переводчикпен шығамын, өйткені ол кісі орыс тілін өте қатты жақсы сөйлейді. Біздікі енді орыс тілін жанама түрінде сөйлегенмен терең кішкене қиындау ғой. Сондықтан құрметтілерім, ертеңгі эфирге де дайын болыңыздар. Жақсы ма? Сабаққа тіркелмегендеріңіз тіркеліп үлгеріңіздер. Бүгін түнгі сағат 12:00-ге дейін сабаққа тіркелу жүріп жатыр. Одан кейін уже все, сіз қанша тіркелем десеңіз де біз қоспаймыз. Ана кейбір адамдар 3-ші модульді оқып жатырмын дейді уже. Кейбір адамдар бар ғой, ой қойшы, жаңа онлайн сабақ не ол, орын шектеулі деген дейді. Вот бізде шектеулі. Яғни түнгі сағат 12:00-ге дейін тіркелсеңіз тіркелесіз, тіркелмесеңіз, яғни бірінші потоктан қалдыңыз деген сөз. Сондықтан Эльмира деген менің қызымның телефоны тұру керек еді. Мына жерде Эльмира маған жаза алмай жатыр телефон, бірақ та барлығы жазылып тұр. Жаңағы менің парақшамның астына таплинк тұр. Сол таплинкті баса салсаңыз бәрі көрініп тұр сол жерде. Қайда төлеу керек, қанша теңге төлеу керек, 5900 теңге, чекті қайда жіберу керек, бәрі көрініп тұр таплинкта. Жақсы ма? Онда сау болыңыздар.